Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болса, Алматыда Біріккен ұлттар ұйымының кеңсесі ашылады. Бұл туралы Бас Ассамблеяның кезекті 68-ші сессиясында сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов мәлімдеді. Айта өтейік, еліміз 2017-2018 жылдары бейбітшілікке жауапты жаһандық кеңеске тұрақты емес мүше болуға ниетті. Бұл оңай шаруа емес, бірақ шетелдік сарапшылар саяси тұрақты, экономикасы әлеуетті Қазақстанның мүмкіндігін жоғары бағалап отыр. Дәстүрлі жиыннан Әсем Изатқызы әңгімелейді. Бұл талай тақырып талқыға салынған саяси мінбер. Бұған дейін бірнеше күн екі жақты кездесулер өткізген сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов биік мінберден сөз алды. Еліміздің қауіпсіздік кеңесіне мүшелікке өткісі келетінін айтты. Қазақстанның ядролық қаруға қарсы бейбіт ел екенін, Сирияға қатысты қабылданған қарарды мақұлдайтынын жеткізді. Енді аймақтық ынтымақтастықты нығайту керектігін алға тартты. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, сондықтан күрмеулі мәселелерді әлем елдері бірлесе шешкен абзал. Осы тұста Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүшелікке өтсе, Алматыдан ұйымның кеңсесін ашпақпыз. Бұл Орталық Азия мен Еуропаны тоғыстыратын алтын көпір болады. Ядролық қарусыздану қазір күн тәртібіндегі өткір мәселе. Жаһанды жалмап жоқ қылатын қаруға Қазақстан қарсы. Мұны бәрі біледі. Содан болар Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Пан Ги Мун Ерлан Ыдырысовпен кездесуінде Қазақстан мүмкіндігіне жоғары баға берді. Ал министр қауіпсіздік кеңесіне үміткер мемлекет ретінде бас хатшыға Қазақстан дамуының даңғыл жолын жіліктеді. Қазақстан қысқа мерзімде басқа елдердің ғасырлар бойы жете алмаған жетістіктерін бағындырды. Татулықты ту еткен елдің ғана экономикасы тұрақты болады. Сондықтан қазақ елінің болашағы зор. Айтпақшы, биылғы бас қосудың басты жаңалығы Сириядағы химиялық қаруға қатысты қарардың қабылдануы. Енді елдегі химиялық қару жойылып, халықаралық бақылауға алынады. Нью-Йорк бұрынғы жаңа Амстердам, Американың алғашқы астанасы, әлемнің алып қаласы іргетасын сонау 17-ші ғасырда қалаған. Қазір мұнда ресми дерек бойынша 8 миллиондай тұрғын бар. Ал жылына кем дегенде 50 миллионға жоқ қонақ келеді. Ағы, қарасы, сарысы да бар, яғни жатырқауды білмейді. Мәселен, биылдың өзінде Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының кезекті сессиясын сылтау өтіп, 200-ге жуық елден делегат жиналды. Оған Қазақстан да қатысты. Айтпақшы, биылғы жиын біз үшін аса маңызды, өйткені біздің ел 2017-18 жылдары қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес мүше болуға мүдделі. Ал беделді кеңеске сайлау 2016 жылы өтеді. Мүшелікке Қазақстан өте ала ма? Ол болашақ еншісінде. Әсем Изатқызы, Ержан Жаңбырбай, арнайы ұлттық арна үшін Ақыштан.